бүгін орталық сайлау комиссиясы оныншы қаңтарға белгіленген мәслихат сайлауына партиялық тізімдерді тіркеу қорытындысын жариялады оның нәтижесі бойынша елде түрлі деңгейдегі 216 мәслихатқа 5 партиядан 832 тізім ұсынылды аймақтық комиссиялар хабарлағандай 8 партиялық тізім тіркеуден өтпеді бұған сайлау жарнасын ұсынбауы және партияның шешімімен тізімді алып тастауы себеп болған сондай ақ 68 үміткер тіркеуден өткен жоқ жалпы облыстық қалалық және аудандық мәслихаттарға барлығы 8334 үміткер тіркелді оның ішінде 44,6% бүтін процентін әйелдер мен 29 жасқа дейінгі азаматтар құрады барлығы да конституция мен сайлау туралы заң талаптарына сай ұсынылған